Назарларыңызға аптадағы мәдени іс-шаралар топтамасын ұсынамыз. Осы апта шаралар легін Алматы қаласы бастайды. 2 сәуір күні Абай атындағы мемлекеттік опера және балет театрында белгілі музыкант Айман Мұсахожаеваның концерті өтеді. Музыка кеші Астананың 20 жылдығына және Қазақ ұлттық өнер университетінің мерейтойына арналған. Концертте европалық және орыс классикалық музыкасының үздік шығармалары ұсынылады. Кеш дирижері ресейлік маэстро Михаил Юровский. Басталуы сағат 19:00. 3 сәуір күні Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік драма театрында Теннесси Уильямстың «Шыны хайуанат» пьесасы қойылады. Бұл американдық атақты драматургтың 1944 жылы жазылған шығармасының Қазақ театрында алғаш рет сахналануы. Спектакльде қарапайымда арманшыл отбасы, Уинкфилдтер өмірі Томның еске алу арқылы көрсетіледі. Тіршілігімен арманы үйлеспеген әйел Аманда. Ұлы Том, оның арманы еркіндікке кету және өзінің шыны хайуанат әлемінде ғана еркін сезінетін қызы Лаура. Басталуы 18:30. Астаналық өнерпаздар осы аптада Алматы көрермендерімен жиі қауышуда. Сәуірдің 4 мен 6 аралығында Абай атындағы мемлекеттік опера және балет театрында Астана балеттің гастрольдік кештері өтпек. 4 сәуірде хореограф Джордж Баланчиннің серенадасы, Мукарама Вахридің Жусан қойылымы. 5 сәуірде хореограф Уильям Форсайттың In the Middle Somewhat Elevated қойылымы, Мукарама Вахридің Саломиясы қойылады. Және 6 сәуір гала-концерт бағдарламасына куә боласыздар. Астаналық көрермен бұл аптаның 2 жартысынан бастап мәдени шаралар легімен таныса алады. 6 сәуір күні Барыс аренада украиналық әнші Монатиктің концерті өтеді. Бұл әнші біздің елімізге кішкентай өнер иесі Данелия Төлешова арқылы танымал болды. Украиналық балаларға арналған танымал шоудың жеңімпазы Данелияның жоба барысындағы ұстазы дәл осы әнші болған. Ұстазы жақсының ұстамы жақсы демекші, бір-бірін демеп жүрген қос өнерпаз Астанада тамаша кеш өткізбек. Басталуы сағат 19:00. 7 және 8 сәуірде Астана операда Морис Жардың «Париж құдай анасының соборы» балетінің қойылымы болады. Балет 2 бөлімнен 13 көріністен тұрады. Либретто авторы және балетмейстер Ролан Петти. Костюмдер авторы Ив Сен-Лорен. Хореография жаңғыртушысы Луиджи Банина. Қоюшы дирижер Арман Оразғалиев. Басты рөлдерде Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткерлері Мәдина Баспаева, Әйгерім Бекетаева және Рүстем Сейітбеков. «Париж құдай анасының соборы» балетінде классикалық бидің мінсіз сұлулығы, заманауи пластикаға толы өткір қимылдармен алмасқан. 20 ғасырдағы «Эсмеральда» дәстүрге сай сәтті аяқталса, қаһарлы 20 ғасырдың спектаклінде жалғыз Квазимода ғана тірі қалады. Басталуы сағат 18:00. Бұл аптада 5-1 фильмнің тұсаукесері өтеді. Режиссер Майкл Спирик пен Питер Спириктің Австралия мен Ақшта түсірген «Винчестер», «Дом, который построили призраки» атты орысша аударылған фильмі көрсетіледі. Сара есімді кейіпкер құбыжық толы үйде тіршілік етеді және солардың кесірінен жары мен қызынан айырылады. Енді қалған өмірінде жалғыздан жалғыз қалған кейіпкер құбыжықтармен күресуге бел болады. Ал бұл оның қолынан келеді ме? Келесі фильм Ұлыбританияда түсірілген режиссер Гард Дэвистің «Мария Магдалена» көркем фильмі. Магдалалық Марияның Иерусалимге сапары және соңына түскендермен көрген қиындықтары туралы драма.
Ал трейлер сүйер қауымға режиссер Джозе Падильяның «Операция», «Шаровая молния» киносын ұсынамыз. Ланкестермен күресудің ең қауіпті операциясын жүзеге асырушы топ көздегеніне жетеме. Боевикті ұнатсаң, аталмыш фильмді көру арқылы бұл сұраққа жауап ала аласыз. Аталмыш кино туындылар 5 сәуірден бастап еліміздегі барлық кинотеатрлардан көрсетіледі. Қорқынышты фильм бірлегін режиссер Эрдл Сейланның орысша аударылған «Селфи из ада» туындысы жалғастырады. Детектив жанрындағы кино Канада мен Германияда түсірілген. Ғаламтордағы шырғалаң желі қолданушысы Джули есімді қызды тұзағына түсіреді. 13 рет селфи жасаған ару дертке шалдығып, өлім аузында жатады. Қыздың жақындары ғаламтор құпиясын ашуға кіріседі.